Assalamu alaikum ardaqta ağayın. Sizlermen birge Nege Solay bağdarlaması jäne men Rasul Jumalı. Bugün bizde qonaqta tanımal ğalım, tarihşı, siyasattanuşı Azınbay Qali. Qoş keldiñiz aga. Endi ötken aptadağı menşe en bir mağızdı jañalıq bul elbasının halkka joldawı. Jariya etilgen meselelerin içindegisi dini mağızısı bul elimizde jürgizilmek siyasi konstitutsiyalık reforma. Atap aytqanda birtindep super prezidenttik jüyeden prezidenttik parlamenttik belkim parlamenttik prezidenttik jüyege birtindep jılju. Onun içinde prezidentten birtalay öklettiktirdi, lavazımdardı parlamentke jäne hükümetke tapsıru. Bu kazır öte keng derecede talqılanıp jatır. Qoğamda türlü pikirler. Bir bölüge endi kulşımızpen, bir jaqsı reformalardan, bir özgerislerden, tın özgerislerden bası dep qabıldağan oylar var. Senimsizdik uyalağan oylar da joq emes. Siz siyasattanuşı retinde özünüz osı mälimdemege kanday baga beresiz, seziminiz kanday, seniminiz basın ba, älde bir küdügiñiz basın ba? Men oyumşa bir jaqsı niyetti bastama, ündeu, jalpı men son kezlerde köp nigilistik pozisiya közkarastardı kezdestirip jürmin, baspasözde, erkin baspasözde. Bırak menin oyumşa bizdin elita men, establishmentke mümkündük beru kerek. Jağı, eger de bul şans bolsa, ol şansta tolğımen körü kerek. Ne bolat eken? Jalpı Nazarbayev kezinde 90-cı yıllardın basında, əsiresi ortasında Kajigelden de reform jasattı. Арина ол Кажыгелдин реформасы деп айтып болмайды, ол Назарбаевтин реформасы. Ол шоковая терапия әдісімен жасалған экономикалық әлеуметтік реформалар. Ұзақ уақыт сол реформа Қазақстанға, Қазақстанды жағы аяққа тұрғызды. Біздің ішкі жиынтық өнім еселеп өсті. Айталық 89 жылы Қазақстанның ішкі жиынтық өнімі Özbekistan'dan kim bulatın? Selbası da. Al bugünkü tanda 3,5 esi artık. Bu sol tek kana mınay men uranın əsir emes, sonun birge bu reforma. Negizden menin oyumşa reformalardın əsiri oğuşlu liberallık. Bırak bara gele birinciden bu reformalar öte jağı akimşilik жоспарлык экономикалыктын нарктык экономикага көчүү оңой болмак эди, оңой эмес эди. Сондуктан бул жагдайда супер президенттик вертикаль кузурун пайдалануу керек эди, сонун калыпташтырып пайдаланды. Мисалы айталык, Кыргызстан децентрализация жагдайында болду кезде. Алар реформаны убагында жүргүзө алмады. Ойдагыдай кээбир өлкелік әкімдер қабылдамады, есесіне олар екі революция жасауға мәжбүр болды. Ал Қазақстанда Назарбаев супер президенттік вертикаль арқылы сол реформаны тоқпақтап отырып жүзеге асырды. Жақсы дейді. Бірақ бара келе бұл реформаның потенциалы сөнді. Мысалы Ресейде Гайдар реформасы мықты болды. Оларда кейін реформаның бағытын жағы идеясынан арылып қалды. Яғни оларда бас тартты ішісіне, бізде бұл реформаны тоқтатып алдық. Бара келе, енді бүгінгі күні қайтадан сол реформаны жасаудың қажет жоқ. Енді құқықтық саяси реформа керек. Кешенді либералдық қоғам керек. Енді жағы бұрынғы кетікті жамау емес, қайтадан реформа жүргізу керек. Одан кеңірек. Мәселе кешенді және жүйелі жүргізілуінде. Және мынау парламентке, үкіметке қосымша бір құзыретін көтеру керек деген әңгіме, бұл мүлде бір тың шаруа емес. Бұған дейін де талай рет айтылған, кемі соңғы 10 жылда
2 жылда бір рет көтеріліп келе жатқан мәселе. Бірақ бұған дейінгі бастамалардың барлығы дерлік орта жолда қалды. Біз қалай болғанда да әлі күнге шейін супер президенттік жүйеде отырған жағдайымыз бар. Дәл қазір 2017 жылдың басында бұл бастаманың сөзден іске ұласуына қаншалықты кепілі бар? Немесе қайта алдыңғылар сияқты орта жолда қалып қоймай ма? Қазір дүниежүзілік дағдарыс жүріп жатыр. Содан кейін бұл реформалардың керектігі мәжбүрлік. Әрине халық көшеге шығып кеткен жоқ. Элитаның ішінде қырқысу пәлендей жоқ. Бұл жағдайда уақыт ресурсы, әкімшілік ресурс және қаржы ресурсы бар. Сондықтан қазір елімізде радикалды құқықтық саяси реформа жүргізуге мүмкіндік бар. Және Назарбаев өзінің супер президенттік билігін реформа жасауға пайдаланам деп отыр. Өз қолымен берем деп отыр. Олай болса, жүзеге асыру сәтті болуы мүмкін. Жақсы. Жүзеге сәтті асқан күннің өзінде қазір енді осы бастамаға қатысты түрлі енді ой пікірлер, болжамдар айтылып жатыр. Соның бірі, бәлкім бұл Қазақстанда билік транзитінің, яғни биліктің болашақта ауысуының бір алғашқы кезеңі ме, баспалдағы ма деген әңгімелер бар. Жаңа сөзіңізді Өзбекстанда айтып өттіңіз. Оларда қалай болғанда да билік ауысты. Жаңағыдай радикалды сценарий арқылы болса да оларда ауысты. Бұл да бір құлақ қағыс шығар. Түркменстанда кезінде ауысты. Қырғызстанда ауысты. Бізде енді ауыспай соңғы 25-26 жылда дәл осы кезекпен келе жатыр. Қазіргі реформаны кейбіреулер дәл солай түсінеді. Қаншалықты негізді және негізді болатын болса, қазіргі президенттік биліктің мирасқорлары тарапында кімдерді атауға болар еді сіздің ойыңызша? Ең алдымен мен айтайын дегенім, жалпы дағдарыс сейілетін түрі жоқ. Капитал қашып атыр, шетелдік инвесторлардың өздерді кетейін деп атыр, біразы. Сондықтан бұл жағдайда экономикалық өсімді көбейту керек. Әйтпесе, бізде Ресей мысалы шегініп атыр. Соңғы 7 жылда Ресейдің экономикасы алдыға баспапты. Ал біздің жағдайда сондай болуы мүмкін. Ары қарай қазақ немесе басқа ұлт көтеріліп кетуі мүмкін. Сондықтан бұл жағдайда ең дұрысы экономикалық ахуалды жөндеу және әлеуметтік жағдайды жақсарту. Негізгі себеп, менің ойымша, саяси себебіміз ол жаңағы құқықтық алғышарттар жасау. Жарайды. Айталық, бұл бастама, бұл реформа іске асты делік. Үкіметке, парламентке қосымша құзырет, олардың жаңағыдай лауазымдары қосылды делік. Барлығы сәтті өтті, конституцияда өзінің көрінісін тапты. Бірақ сізде, бізде жақсы білетініміз тек соңғы жылдары емес, соңғы бір 5-10 жылда кемінде парламентке қатысты сыни пікір сараптаушы орталарда да, қоғамда да енді бастан асып жатыр. Сыни пікір өте көп. Үкіметке қатысты дәл солай. Олардың құрамына біздің қазіргі депутаттар немесе министрлер қаншалықты халықтың мұңын, мүддесін іске асырып отыр. Түрлі даудамайлар бар, өзіңіз білесіз, өткендегі мысалы соңғы оқиға, соңдағы болған қасіретке байланысты бір депутаттың айтқан сөзі қайтыс болған адамға жаңағыдай немқұрайлы қарағандығы қаншалықты білдіретіндігі. Енді шынын айту керек, бізде депутаттар қаншалықты тікелей халық сайлайды, оның өзі де күмәнді. Көбіне Нұр Отан партиясы, жетекші партия оларды тағайындап отырады. Дәл осындай құрамдағы, немесе сападағы парламент пен үкіметке лауазым бергеннен мәселе бір шешіле қоя ма сіздің ойыңызша? Менің ойымша, онда жаңағы билік тараптары дербестенсе, яғни әр тарап дербес болған жағдайда, онда тіпті қазіргі шақырылым батылдана. Жалпы біздің парламентте қолынан іс келетін, жағдайды білетін элитарлық персоналар көп. Батылдық жетіспейді, өйткені батылдыққа мүмкіндік бермейді. Ал енді
Мына колдан жылымык жасайын деп жасап отур Назарбаев. Ягъни бул жагдайда онда жагы конструктивдик маселелерди чешүүгө болот. Мисалы айталык, үкмөт багдарламаларды кабылдайт. Бурун ал багдарламалар орундалмайт, өйткени аны кадагалаушы бир адам болот. Немесе бир орган, ал президент акимчилиги. Оларды немесе министрлер кабинети. А ал министрлер кабинети өзүн өзү кадагалай алмайт, ал парламентте ләммим жок. Сондуктан бул жагдайда менин оюмча мынау тараптарга бөлүнүү ар министрдин ар багдарламасын кууп жүрүп оларды өз багдарламаларын сыны багалап солардын багдарламасы жана оларды толук орундалууна кепилдик берет деп ойлойм. Ягъни бул типти техникалык саясий жагын алмаганда өз аброю үчүн олар жагы министрдин бычын чыгып сүйөгүн жагы этин жеп сүйөгүн бүркүп таштайтын жагдай болот. Эч кандай саясий максатсыз. Ал эгерде кайта сайлануу өтсө парламент, онда типти кулчунган жигиттердин саны көбөйөт. Менин бир байкаганым жалпы колунан искелетин жагдайды түшүнөтүн жигиттер бизде истеблишменттин сапасы бизде мыкты сыякты деп ойлойм мен. Сондуктан алар кез келген министрди, министрдин орун басарын жагы талкуулаудан кийин типти жумуштан да аластатуу мүмкүн. Сол сыякты жергиликтүү жердин реформасын жасалат деп ойлойм мен. Ол жагдайда маслихаттын мүшөсү жеке чиновникти жумуштан кууу мүмкүн. Десе де парламенттен өзіңіз жаңа сөзіңізде айтып отырсыз, көп мәселелер бойынша, өзекті тақырыптар бойынша ләм-мим естілмейді. Бірақ олардың қазіргі күннің өзінде, қазіргі заңның негізіндегі лауазымдары жеткілікті. Көп мәселелерді көтеруіне болады, талқылауға болады. Біздің көретініміз өкінішке орай ең өзекті тақырыптар сырт қалады. Мүлде талқыланбайды. Жаңа өзен оқиғалары кезіндегі жер дауы мәселесі, қазіргі мысалы анау уақытша тіркеу мәселесіне қатысты мәселелер жоқ та, көбіне жаңағыдай мақтау, мадақтау, әсірелеу сияқты дүниелер орын алады. Қаншалықты бұл жаңағыдай батылдық мәселесімен үйлесіп жатады? Батылдық меніңше бір жоғарыдан рұқсат келетін болса, ал енді сынауға болады. Ал енді көсіліп сөйлеңіздер. Соған қарайлап отырған батылдықты қаншалықты батылдық деп атауға болады? Және соған сәйкес келмейтін депутаттар қаншалықты алып отырған халық қалаулылары деген мәртебеге лайықты сіздің ойыңызша? Жалпы жылымық басталса, мына прерогативалар парламент пен үкіметтің прерогативалары өссе, онда жаңа дәстүр пайда болады. Жылымық келсе, бұрын көрінбей қоңырқай сұрқай жігіттер жағы құтырып, құбылып шыға келеді. Олар саясат жасағысы келетін болады. Мысалы, бізде, мысалы, өзімнің пайда болуым, мақала жазуым жылымық кезеңмен басталды. Яғни, халықтың ішінен сондай адамдар жолынып шығады. Немесе, бұр тәжірибесі бар, адамдар өзін көрсеткісі келеді, карьера жасағысы келеді, ол жағы табиғи түсініксіздік. Түсінікті жағдай. Сондықтан менің ойымша батыл адамдар пайда болады. Сонан кейін олардың тіпті жағы оған іштеңке болмайды карьера жасау үшін. Жағы әкесін буындыратын адамдар да бар. Сол сияқты олар әкеміз жағы карьера жасау үшін олар Нұр Отанның өкілі болса да қағып тастайды да басқа бір персонаны қоюға дайын болады. Сондықтан өзін көрсеткісі келеді. Адам деген өзі пенде ол жағы өзін көрсету үшін жағы ешкімді аяудан тайынбау мүмкін. Адамның табиғаты мен білетін. Біздегі парламентте оның құрамына келетін болсақ, қазір үш партия енген. Бұл енді билеуші партия Нұр Отан, Ақ Жол және Халықтық Коммунистік партия. Оларға да қатысты түрлі сыни пікірлер бар. Кейбір сарапшылардың пікірінше тіпті соңғы екеуі бір қуыршақ партия, әйтеуір бір көп партиялық жүйе дегенге сондай бір бақалы. Қуыршақ екені рас, бірақ ахуал өзгеруі мүмкін. Менің сұрағым. Жылымық басталса, олар батылырақ болады, мүмкін тіпті жаңағы қазақша айтқанда құтыра бастайды.
Батыл болсын. Көрсете бастайды. Батыл болсын. Е, батылырақ. Тұра бастасын. Ар жағынан ешкім тұмсығынан соқпаса, одан сайын бір кезде олар жағы сөйтіп белгілі бір жағы шеңберге түседі. Не, десе. Яғни ойын ережесі анықталады. Сол үш партияның идеологиясы, мүшелері кім екендігі, бұған дейін көтеріп келген мәселелер белгілі. Сіздің ойыңызша, осы үш партия бүгінгі қазақ қоғамының ойының, мүдделерінің, қажеттіліктерінің сұрауына, талабына қаншалықты жауап береді? Бүгінгі қазақ қоғамы осы үш партиямен шектеліп қала ма, әлде басқа бір партиялар, басқа бір ұлттық тұрғыдағы, мемлекеттік тұрғыдағы басқа бір қозғалыстар пайда болу керек? Мен ойымша саяси жүйені жаңғыртам деген ойы болса, ол саяси өмірді жандандырады, жылымық басталады, содан кейін жағы жалпы бір жетімі партия бар өзі. Бірақ қалғаны со төртеуі саяси жүйеге кірмейді. Оларды кіргізсе, олардың ішінде белгілі радикалдық персоналары бар, жарайды, радикалды болмаса да, соншалықты деструктивті болмаса болды, радикалды болса бола берсін. Яғни оларды кіргізсе, олар бір-біріне қарап тұрады, мен нағып оны айтпаймын, ананы айтуға болады екен дегендей. Сөйтіп бір-біріне жағы бір-бірін қолдай, бір-бірін жақтай, бір-біріне қарсы. Яғни бұл бұрын өмірі тұрып шығып қатты сөйлемеген жылымықта біз сөйле бастадық, жағы айта бастадық. Басқалар бізден 5 есе артық сөйледі. Яғни бұл аса қиын емес екен. Бір-бірін қоздырып, бір-бірін жандырып сөйлейтіндер табылады. Бізде мүмкін өзі бізде аяп отыратын боламыз, но байқыс министрі тепкілеп тастады ғой дегендей. Қайтеді деп. Бірақ кейін үйреншік жалпы мынау либералдық демократиялық жүйенің бір қиындығы неше түрлі сұмдықты көресің. Қатыгездіктің жағы, аямаушылық бір-бірін. Кішкандасында бір-екі адам төбелесіп қалады. Дегендей болады десе біреулер. Яғни біз саяси өмірдің қызғанын байқаймыз бара келе. Оның ішінде мысалы менің көңіліме толмайтын, ал жарайды, саяси либерализмді бердің. Ұлттық мүдде деген мүдде туралы бір сөз жоқ. Қоғамды, адыр жарайды, жеті партия болсын. Ал оларды біріктіретін бір ұлттық идея қайда? Сол көрінбеді менің жағы үндеуде. Менің ойымша болу керек. Қазір жағы, мынау кезінде бір қозғалыстар болды ғой жағы батыс өлкеде. Ол аграрлық емес менің ойымша. Палинде аграрлық емес. Негізінен ол ұлтжандылық, ұлтшылдық нелер. Қазақтың ең басты наразылығы ұлттық үрдістерге. Тіл жағдайы қатты толғандырады деп ойлаймын. Жаңа қарнымның ашқаны емес. Қадырымның кеткен, тілімнің қадырының кеткен. Сондықтан біз тақырып табылады. Сондықтан саяси өмірді жандандыру үшін менің ойымша осы тіл мәселесінің статусының, сонымен заңның қайтадан қарастыру керек. Ол тақырыпқа байланысты деп ойлаймын. Біз енді дұрыс айтасыз, көбіне мынау экономика деді, саясат деді, тіпті алдымен экономика, сонымен саясат деді де екі ортада жаңа тіл мәселесі, діл, руханият, мәдениет мәселесі тысқары қалды. Және біздің жаңағы айтып отырған үш партиямыз бұл мәселелерге онша бойлай бермейді. Өте аз тапшы ондай бағдарламалар, ұсыныстар, басқасы. Ал сол мәселелерді көтерген бұған дейінгі саяси күштер, партиялар билік тарапына қандай да бір қолдауға ие болу былай тұрсын, оларға қарсылық көрсетілді. Өзіңіз білесіз, мысалы, Алға партиясы тіркелмеді, барлық құжаттарын жинасады. Кезіндегі руханият партиясына қаншама қысым жасалды. Одан бері кезде Алға партиясы, Шахановтың жаңағы халық рухы партиясы біреуде жаңағы реттеуден өткен жоқ. Менің айтпағым. Дос көшім жоқ, Мұхтар Шаханов жоқ. Қалай ұлт мәселесі, тіл мәселесі көтеріледі? Қазіргі кездегі саяси эстаблишмент, саяси элита сол нақты, шынайы сөз жүзіндегіміз, іс жүзіндегі оппозицияны саяси сахнаға қайтаруға қауқары бар ма, жігері жете ме, жетпей ме? Мен өзім мысалы үлкен секеммен қараймын. Қаншалықты ұстанымы бар ма? Осындай бір жартылай реформамен қоя салып,
Жағдай баяғыша сақталып. Жоқ, құзыретті бердік делік, е? Ал. Енді температураны көтеру керек. Үткені жандандыру керек қой. Бәріне бірдей күш берді. Құзырет берді. Енді жандандыру керек. Ол үшін мүмкін жаңадан сайлау керек. Ол үшін конституцияға жаңғырту баптар кіргізу керек. Сонан кейін акторлар, жаңа акторлар пайда болу керек. Жарай, жаңа таппадың, ескі акторлар бар жағы өзінің, мысал айталық, ұлт мүддені қорғайтын жаңа үш аты жөнді айттым. Шаханов, Жасарал, Доскөшім. Осы үш жарай. Қалғандар көп болып кетер. Соларды билікке енгізуге. Қазіргі биліктің батылы жете ме? Олар температураны көтереді. Температураны көтеретін анық. Өйткені қадағалаушы бар ғой. Қадағалаушы бар. Ол өзінің ролін жоғалтқан жоқ. Меніңше, мынау саяси монополия қазір Нұр Отанның қолында шоғырланып қалғанда, билік осындай жайбарақат, тиіш өмірге үйреніп қалды. Жоқ. Әйтеуір себебі саяси оппоненттерінің аузын жабуға болады. Тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдарының сот арқылы жабуға болады. Саяси реформаны жүргізбесе, жаңа инвестор келмейді. Өйткені транзит белгісіз. Мен миллиард, 2 миллиард салам, сонан кейін 2 миллион теңгемен алып кетем. Ол маған керек емес. Өйткені мен миллиардта бақша қоссам, инвестор болсам, доллармен. Кейін миллиондап, 2 миллионмен алып, осыған рахметтеп кететін түрім жоқ. Сондықтан транзитті ел ақымақ емес, барлық жерде эксперттер бар. Олар жаңа коррупциямен қалай күреседі. Олар жағы биліктің тепе-теңдігі бар ма? Сонан кейін депутаттарда құзырлық бар ма? Олар өз ойын айта ала ма? Баспасөз төртінші билік па? Осындай мәселелерді. Бұл жағы белгілі жағдай, оны сараптау қиын емес. Мен сізге 10 минуттан кейін кез келген мемлекеттің жағы саяси өмірі және үш биліктің тепе-теңдігі бар ма жоғын айтып берейін. Басқаларда кез келген адам оның жағы 10 минуттан кейін парламентті 10 күн 10 минут қарап отырсаң, жағы отырсын, ар жағын білуге болады. Сондықтан менің ойымша инвесторларды шақыру үшін, капиталдың қашпау үшін сол іс жүзінде үш тараптық билік болу керек. Бір-бірінің тепе-теңдігін жағы тек қана сақтауымыз сол үшін күресетін болу керек. Мысалы, мынау Трамп. Трамп айталық керемет жағы кішкене мінезі шәлкестеу жігіт көрінеді. Бірақ ақшта тепе-теңді ұстап отыратын институттар бар, демократиялық, либералдық институттар бар. Мәселе демократиялық, либералдық қоғам болу. Билік жаңағыдай тетіктері парламенттің де, соттың да, президенттің де, үкіметтің де тең бөлініп берілу керек. Енді жаңа акторлар керек. Енді иә, енді осыған жетудің жолы қалай? Меніңше, билік бұған бір білек сыбанып араласуға онша дайын емес. Жоқ, енді монополия қалай сөйтті? Кеше ғана жағы бастады, үндеуді жасады. Иә. Енді жағы уақыт беру керек. Уақыт болғанда әлі конституцияға өзгеріс кірген жоқ. Әлі заңдар өзгерген жоқ. Кеше талқылауға оның жасалмай жасаған бітпей жатқан істі уже сынап түкке жаратпайтын адамдар бар. Талқылауға бір ай берілді. Талқылауға февральдың аяғына дейін амандық болса осы талқылау қоғамдық талқылау болады деп жарияланды. Бірақ біздің көріп отырғанымыз қайта сол талқылаулар басталып кетті, бірақ бұл комиссияға еніп отырған көбіне биліктің адамдары. Көбіне депутаттар, көбіне экс-депутаттар, чиновниктер, жергілікті әкімдер, бірақ азаматтық қоғамның, белсенді орталардың өкілдері енді өте кешенді, толыққанды қатысып отырған байқалмайды. Расул, ал Вашингтонский обкомды ұмытпа, Европалық, солар инвесторлар жіберетін. Мыналарың өтірік ойыныңды қойыңдар дейді олар. Ал. Сондықтан ойынның шынайы болу керек. Сондықтан менің ойымша құзырды берге билік деген ол қауіпті нәрсе. Құзыр түскеннен кейін оны пайдаланбау мүмкін емес.
Оны ертең тартып аласың ба, тартып алмайсың ба, бірақ бүгін мен атқа мініп отырмын дегендей. Сондықтан менің ойымша басталып кетеді. Сайлау керек ба, керек емес ба, керек болған сайлау жандандырады. Саяси амбициясы бар жігіттер табыла қалады, жұлып алатын. Оларды іріктеуге де мүмкін тура келетін шығар. Өйткені радикал болса болсын, бірақ деструктивті болмасын. Деген принцип болу керек. Жарайды, жақсы сіздің ұстанымыңыз түсінікті. Менің ойымша шынымен әрине жоқтан бар жақсы дейді ғой. Әрине осы бастаманың қазір көтеріліп отырғаны шындығында да үміт ұялатады. Осының арты шындығында да бір кәдімгідей саяси реформаға әкелсе деп сенгіміз келеді. Себебі қандай да мемлекеттің алға дамуы екі ақ жолмен жүретінін белгілі. Революциялық және эволюциялық. Біздің барлығымыздың қанай қалайтынымыз эволюциялық жолмен жүргендігі, өркениетті жолмен жүргендігі. Сонған қазіргі реформалар соның инвесторлар да келсін, экономика кейін халық көшеге шығып кетпесін. Иә. Соның кейін жағы мұрагермін дегендер мемлекетті айырып жібермесін. Егерде транзит жолы айқын болса, институттар жұмыс істеп жатса, онда ешқандай Трамп немесе басқа біреу Қазақстанның, қазақтың Трампы ештеңені бұза алмайды. Басқаны біреу. Сондықтан үміт бар, үмітсіз шайтан. Үміт бар. Үмітке жетудің тағы бір жолы менше маңызды. Бұған қоғамның өзі, халықтың өзі етене араласуы, белсенділік танытуы, жаңағыдай қоғамдық талқылауларға қатысу. Бұл тек қана шенділер шешсін, біз сырттан қарап отырамыз деген меніңше болмау керек. Себебі сөз болып отырғаны бұл біздің мемлекетіміздің ертеңгі күні, болашағы. Себебі меніңше мемлекетте қалай болғанда да түйткілдер болады. Сол түйткілдерді меніңше талқылағанда парламентте талқыласын, парламентте айғайласын, парламентте жаға жыртысын, бірақ көшеде емес, алаңдарда емес. Сондықтан бұл үшін не керек? Саяси белсенділік керек, қоғамның өзінің еті тірлігі керек. Бұған меніңше бұл жеке дара бір жоғарыдағы саясаткерлердің емес, бұл менің ісім деп қарайтын азаматтық қоғам. Спектакльді телевизордан ғана көрсін. Бүгінше біз осымен өз сұхбатымызды аяқтаймыз. Әзеке, сізге уақытыңызды бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Анықтан жүздесейік. Сау болыңыздар.